Шымкентте әдебиеттің қос қанаты көркем проза бойынша қазақ ұям, азат ұям және поэзия жанрындағы өркендей бір өр елім байқауының жүлдегерлері анықталды. Ұлыстың ұлы күніне орай ұйымдастырылған жыр додасына мегаполистің жасампаз жастары мен жергілікті қаламы қарымды қаламгерлер қатысты. Үміткерлердің жасына шектеу қойылған жоқ. Жалпы жүлде қоры 4 миллион 200 мың теңгені құрады. Әдеби шараның басты мақсаты тәуелсіздіктің 30 жылдығында еліміздің жарқын жетістігін, кемел келешегін көрсету. Ұлттық құндылықтарымызды қара сөздің құрметімен ұлықтап жүрген қаламгерді жаңа белестерге ынталандыру, шығармашылық белсенділігін арттыру болып табылады. Бұл жайында Қазақстан жазушылар одағы Шымкент қаласы филиалының директоры Жеңіс Бахадыр арна тілшісіне берген сұхбатында мәлімдеді. Проза саласындағы тақырып өркендей бір өр елім деп аталады. Ал поэзия саласында қазақ ұям, азат ұям деп аталады. Жалпы бұл екі байқаудың да тақырыбы бил еліміздің тәуелсіздігіне 30 жыл толуына байланысты арналып отыр. Проза саласындағы байқауға жалпы 13 туынды келіп түсті. Ал поэзия саласындағы байқауға 28 шығарма келіп түсті. Оны енді қазылар алқасы әбден талқылады, талдады, сараптады, қорытындысын жасап, бүгін мінекей соның қорытындысын шығарып, жүлдегерлерге өздерінің алған орындарына қарай жүлдесін тапсырамыз. Сонекі мынандай әңгімелер туды, бұл неге тек қана жергілікті ақын жазушылардың ортасында арасында деп. Біз оны алдымен өзіміздің Шымкенттің аймақтық жазушыларымен соларды қолдау жасайық дедік, соларға демеу жасайық дедік, соны мақсатты ұйымдастырдық.